Каспий маңы ойпаты. Ерте заманда, қазіргі Батыс Қазақстанның шексіз жазираларында әлемдік мұхиттың толқындары тербеліп, миллиондаған жылдар бойы түбіне сарқылмас байлық жинады. Кейін теңіз шегініп, оның орнын алуан түрлі шөп басқан ұлы дала басты. Мыңдаған жылдар бойы күш-қуаты мол көшпелі халық осы даланы жайлап, қалың малын өсіріп, тіршілігін жалғастырды. Әрбір адам өз кәсібімен айналысты. Шопандар мал бақты, жауынгерлер елді қорғады, ал ақындар домбыраның күмбір үнімен туған жердің сұлулығын жырлады. Алайда уақыт ағысы тоқтамайды. Күндердің күнінде осы даланы арба мен жылқы емес, болашаққа бастар темір тұлпарлар дүбірлетті. Сол кезде ұлы даланың жаңа тарихы басталды. Соның ішінде Қарашығанақ тарихы да бар. Қазақстандық мұнайшылардың ерен еңбегі мен технологиялық жаңашылдықтың айқын көрінісіне айналған бұл жобаның қалай басталғанын еске түсірейік. 1970 жылдардың басында көрнекті кеңес ғалымы геологы Сұхан Мақсұтұлы Қамалов Каспий маңы ойпатының солтүстік бөлігінде мұнай мен газ барлаудың болашағы зор екенін дәлелдеді. Көп ұзамай Орал геофизикалық экспедициясының бас геофизигі Дохада да Магомедұлы Далақовтың жетекшілігімен жүйелі сейсмикалық барлау жұмыстары, сейсмикалық деректерді өңдеу және деректерді түсінік беру жұмыстары басталды. 1976 жылы алынған деректер негізінде Герман Николаевич Алексеев басқарған бір топ құрылымның бар екенін растап, оны Қарашығанақ деп атады. Осылайша терең бұрғылауға қажетті дайындық басталды. Нәтижесінде геологтар әйгілі параметрлік нөмірі 10-шы бис ұңғымасын жобалап шықты. Ол 1979 жылдың мамырында газ бен конденсат берді. Бұл тек қоры емес, сонымен қатар геологиялық құрылысы бойынша бірегей болған Қарашығанақтың ашылу күні деп есептелді. Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының лауреаты, бұрғылау шебері Сергей Федорович Лапшин бастаған бригадасы кен орнын ашудың тікелей авторы болды. Кен орнындағы бұрғылау жұмыстарын Орал мұнай-газ барлау экспедициясы жүргізді. Басшысы Сұхан Мақсұтұлы Қамалов. 1986 жылдан бастап Николай Игнатьевич Ермаков. Бас инженер Владимир Александрович Сташков. Бас геолог Равқат Бахтиярұлы Бахтияров. Лапшин бригадасынан бөлек Жарылғасов, Төлегенов, Никитин, Цой, Ададыров, Сұлтанов сынды танымал шеберлердің бұрғылау бригадаларда бұл кен орнында табысты еңбек етті. Қарашығанақта алғашқы барлау ұңғымасы бұрғыланып, сенімді геологиялық мәліметтер алынған соң, қысқа мерзім ішінде тереңдігі 5000 метрден асатын ұңғымаларды бұрғылау мен бекітуге жаңа технологияларды қолданған 15 бұрғылау бригадасы жұмысқа кірісті. Кен орнын игеруге Оренбург Газпром бірлестігінің ұжымы, атап айтқанда Вышеславцев пен Вяхирев елеулі үлес қосты. Қарашығанақ жобасын дамытуға өңір басшылар да зор еңбек сіңірді. Орал облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы Мұстақым Біләлұлы Ықсанов және өнеркәсіп пен құрылыс салаларын басқарған екінші хатшы Мансұр Кәрімұлы Ғизатуллин. 1980 жылы Қарашығанақта Оренбург газдобыча құрамында газ өндіру басқармасы құрылды. Басшылыққа тәжірибелі мұнайшы Владимир Петрович Лабазов, ал бас инженер қызметіне Валерий Менделеевич Казаков тағайындалды. Олардың басшылығымен кен орнын игерудің бастапқы кезеңі жүзеге асырылып, өндіру ұңғымаларын бұрғылау, өндірістік объектілер, инженерлік желілер мен коммуникациялар құрылысы жүргізілді. 1981 жылы Қарашығанақ бұрғылау басқармасы құрылып, оның басшылығына Қарашығанақтың аңызына айналған Николай Павлович Кобышев тағайындалды. Оның жетекшілігімен Қарашығанақта алғашқы өндірістік ұңғымалар бұрғыланды. Ол тәжірибелі ұйымдастырушы және білікті маман ретінде Қарашығанақ бұрғылау басқармасы ұжымын 20 жылдан астам үздіксіз басқарды. 1980 жылдардың басында Қарашығанақтан Орынбор газ өңдеу кешеніне
құбыр желілерін тарту жұмыстары қолға алынды. 1984 жылдың сәуірінде нөмірі 16 газды кешенді дайындау қондырғысы, қазіргі нөмірі 3 газды кешенді дайындау қондырғысы іске қосылып, сол жылдың соңынан бастап кен орнының тәжірибелік өндірістік игерілуі басталды. 1985 жылы Оренбург Газпром құрамында Қарашығанақ Газпром өндірістік бірлестігі құрылды. Қарашығанақтың мәртебесі артып, бұл заңды құбылыс еді. Қарашығанақ күн санап ауқымдала түсіп, өңір мен ел экономикасы үшін стратегиялық маңызға ие бола бастады. Жаңа өндірістік бірлестіктің алғашқы бас директоры болып Вениамин Петрович Новиков тағайындалды. Оның басшылығымен Қазақ Газпром бірлестігі одақтық өндірістік бірлестіктен дербес ұйым ретінде бөлініп шықты. Қазақ Газпром өндірістік бірлестігі құрылған алғашқы жылдың өзінде кен орнын игеру мен пайдалануда айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізді. Конденсат құбырының газ желісі пайдалануға беріліп, ұңғымалар саны көбейе түсті. Газды кешенді дайындау қондырғысының 3 технологиялық желісі іске қосылды. Ұңғымалардан тартылатын шлейф құбырларының құрылысы белсенді жүргізіліп, Ақсай қаласын газбен жабдықтауға арналған құбыр желісінің құрылысы аяқталу сатысына жетті. Жолдар мен басқа да инфрақұрылымдық нысандардың құрылысы қарқын алды. 1986 жылдан бастап Ямбург келісім аясында Чехословакия, Германия Демократиялық Республикасы және Болгариядан келген жүздеген құрылысшылар жаңа Ақсай қаласының құрылысын бастады. Өндірісте автоматтандырылған басқару жүйелері, электронды есептеу техникасы, сондай-ақ заманауи отандық және шетелдік жабдықтар қолданылды. 1991 жылы Қазақстан басқа да одақтас республикалар сияқты Кеңестік социалистік республикалар одағының ыдырауы салдарынан күрделі қиындықтарды бастан кешірді. Атап айтқанда, Қарашығанақ мұнай-газ конденсат кен орнын қаржыландыру тоқтатылды. Мұнай-газ конденсаты өндірісінің тоқтауы осы жерде еңбек етіп, тұрып жатқан адамдардың қауіпсіздігіне және аймақтың экологиялық жағдайына айтарлықтай қауіп төндірді. Осы өтпелі кезеңде Қарашығанақ Газпром мемлекеттік кәсіпорнының бас директоры қызметіне кен орнын алғаш ашушылардың бірі Сұхан Мақсұтұлы Қамалов тағайындалып, ол кен орнындағы жағдайды тұрақтандырды. Келесі бірнеше жылда осы күрделі міндетті кен орны мен оның білікті ұжымын сақтап қалуды оның ізбасарлары Таңбай Наушиев, Ленар Труфанов, Махфуз Дәулетбаев, Қайнулла Қасенов, Мақсұт Қилыбаев және Анатолы Тегіспаев жүзеге асырды. Осы кезеңде үкімет Қарашығанақ кен орнын дамыту үшін инвесторларды белсенді түрде іздестіре бастады. 1995 жылғы 2 наурызда Алматыда Қазақстан мен British Gas, Аджип, Газпром шетелдік компаниялар альянсы арасында Қарашығанақта бірлескен жұмыс туралы уақытша келісімге қол қойылды. Келісімнің басты мақсаты кен орнын сақтап қалу, оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету және ұңғымаларға күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу болды. 2 жылдан кейін 1997 жылғы 18 қарашада Вашингтонда Қарашығанақ кен орны бойынша өнімді бөлу туралы түпкілікті келісімге қол қойылды. Осы уақытқа дейін кейіннен КПО BV деп аталған альянсқа ресейлік Лукойл және америкалық Шеврон компанияларда қосылды. Осылайша Қарашығанақ мұнай-газ конденсат кен орнының жаңа тарихы басталды. Бүгінде Қарашығанақ Қазақстандағы мұнай-газ саласының көшбасшыларының бірі, әрі Батыс Қазақстан облысының әлеуметтік-экономикалық дамуының негізгі қозғаушы күші. Қарашығанақ қазіргі таңда елімізде өндірілетін табиғи газдың шамамен жартысын және конденсат шикізатының негізгі бөлігін қамтамасыз етеді. Бұл ауқымды инвестициялар кен орнымен тікелей немесе жанама байланысты мыңдаған жұмыс орны, жоғары білікті мамандар және әлемдік стандарттарға сай өндірістік процестер дегенді білдіреді. КПО BV компаниясының әлеуметтік және инфрақұрылымдық жобаларының арқасында Батыс Қазақстан облысының тұрғындарының өмір сүру сапасы жақсарып келеді. Соңғы жылдары өңірде жүздеген мәдениет, білім беру, денсаулық сақтау және спорт нысандары бой көтерді. Араға жылдар салып,
бір қарашығанақтың алғашқы игерушілерінің еңбегін ерекше құрметпен еске аламыз. Олар өздерінің дарыны мен жанқиярлық еңбегі арқылы кен орнын ашуға, барлауға және игеруге, сондай-ақ бүкіл Қазақстанның игілігіне баға жетпес үлес қосты. Бүгінгі ұрпақ олардың еңбектегі ерліктерін мақтан тұтады. Құрметті ардагерлер, біз сіздерді мақтан тұтамыз және сіздерге алғыс айтамыз.